Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Мұхтар Құл-Мұхаммед жұмыс сапарымен Сыр өңіріне келді. Сапар аясында Мұхтар Абрарұлы елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты бағдарламалық мақаласында айтылған мақсат міндеттерінің орындалу барысымен танысты. Жетекші партия өкілдері алдымен Қорқыт Ата мемориалдық кешеніне барды. Елбасы бастамасымен түркі әлемінің абызы Қорқыт Ата атындағы мемориалдық кешен 2014 жылы қайта жаңғыртылып жаңа кейіпке енген болатын. Бүгінде киелі нысан Батыс Еуропа, Батыс Қытай автодәлізі бойындағы рухани орталыққа айналды. Экспо халықаралық көрмесінің тізіміне енген кешенде бүгінде туристерге мұражай, қонақ үй, мейрамхана мен салт-дәстүрімізді кеңінен дәріптейтін этноауыл жұмыс істеуде. Елбасымыз отанымызды әлем таныған абыройлы мемлекетке айналдырғаннан кейін Қазақстанның ұлтымыздың рухани жаңғыруына арналған үлкен бағдарламасын отыр. Оның басты мақсаты елін жерін сүйетін, туған жерін қадірлейтін отаншыл жас ұрпақ тәрбиелеу. Осы тұрғыдан келген кезде Нұр Отан партиясы еліміздің барлық өңірінде рухани жаңғыру бағдарламасының жүзеге асуын қадағалайтын болады. Мұнан соң жетекші партия төрағасының бірінші орынбасары ғасыр жобасы атанған Көкарал бөгетіне ат басын тіреді. Айдыны суға толған Кішіарал теңізінде бүгінде балық шаруашылығы өркендеп, ата кәсіпті түлеткен аралдықтардың тұрмысы едәуір түзелген. Мұхтар Құл-Мұхаммед балықшылар қауымымен кездесіп, Шалғайдағы балық өңдеу зауыттарының жұмысымен танысты. Келесі нысан Қазалы ауданындағы Ырза акционерлік қоғамының агрокешені болды. Сүт бағытындағы асыл тұқымды сиыр баптап отырған шаруашылық бүгінде халыққа сапалы сүт өнімдерін ұсынуда. Енді осы комплексті жұмыс жүзеге асырып қосқанның арқасында осында тұрақты жұмыс істеуге 200 адамның қолы жетіп отыр. Біз елбасымыздың көреген саясатының керлігінің арқасында осындай экологиялық экстремалды аудандарда халықты тұрақты жұмыспен қамтамасыз етуге алдын ала көздеп мына қазіргі кездегі нарыққа төтеп берілетін нарыққа қабілетті осындай малды әкеліп соған сәйкес ауыл шаруашылық өнімдерін өндіруге бізге жағдай жасады. Сондай ақ Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары қаладағы жанарай агрокешеніне аялдады. Заманауи технологиялармен жабдықталған кәсіпорында күршақтау цехі мен құнарлы мал азығын дайындайтын зауыт жұмыс істеп тұр. Агрокешен басшысы жетекші партия өкілдеріне алдағы мақсат жоспарын таныстырды. Бұрынғыдай мұнайдың бағасы шырқап көкте тұрған жоқ. Сондықтан мына кәсіпорындарым өздеріңе құтты болсын, отбасыларыңызға елге қайырлы болсын, шыққан өнімдерін халық игілігіне пайдалансын деген айтамын. Жетекші партия өкілінің жұмыс сапары мұнан әрі облыстың оңтүстік аудандарында жалғасын тапты. Әділбек Жаханов, Ахан Алиев, Досхан Сәтбай, Қазақстан, Қызылорда телеарнасы.